Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Ауыл әкімдері халыққа есеп бере бастады. Алғашқылардың бірі Боралдай ауылдық округінің әкімі Данияр Қоңырбаев. Талдықорғандағы 6-шы шағын ауданы маңы заңсыз қар полигонына айналған, тұрғындар қоқыс аралас қар үйінділеріне қарсы. Жолаушылары динаман, Талдықорғанда қоғамдық көлік өртенді. Отандық фармацевттер денсаулық сақтау министрлігінің ковидке қарсы дәрілердің бағасын төмендету туралы бұйрығына наразы, күшін жоюды талап етіп жатыр. Естеріңізге сала кетелік, министрлік 200-ден аса дәрілік препараттардың тізімін жасап, бағасына шектеу қойған болатын. Мұндай талап дистрибьюторлық компанияларға да қойылған. Дәрі-дәрмекпен айналысатындар мұны қысым деп қабылдауда. Тізімде коронавирусқа қатысты жоқ дәрілер де бар деп кейіс білдіруде. Айтуларынша, қазір індетке қарсы дәрілерге сұраныс зор, ал оларға үстеме қосып сатуға тыйым дәріханалар табысын азайтып, жұмыстарын тоқтатып тұр. Әрі вируске қарсы дәрілердің жасанды тапшылығы туындап, зиянын халық көріп жатыр, дейді сала жетекшісі Талғат Омаров. Ол бір жағына халыққа жақсы шығар, бірақ та сатушы адамдар өздері зардап шегеді. Сондықтан олар ол дәрілерді сатпай қояды. Тек қана өзінің таныс тамырларына сататты, сондықтан ол дәрілер дефицит болып кетеді. Неге 5000 препаратын біз өзіміз сатып алатын 4600 теңгеден оптовый компаниядан, соны 3641 теңгеге қалдырып қойды. Көрдіңіз бе? 1000 теңгеге мен минусқа ойнамаймын. Сондықтан мен сатпаймын. Мен сияқты бүкіл Қазақстанның дәріханалары егер сатпай қойтын болса, ендеше ертен халыққа дәрі жетпей қалатын несі бар, қауіпі бар. Коронавирус бойынша елдегі ахуал, бір тәулікте 1180 адамнан тәж вирус анықталды. Оның 237-сі Нұр-Сұлтан қаласынан. Қауіпті дертті жұқтырғандар мұнан өзге Ақмола, Павлодар облысы мен Алматы қаласында көп тіркелген. Өткен тәулікте 54 қазақстандық тәж-тәжалының құрбаны болды. Жалпы республика бойынша коронавирус инфекциясынан 25 мыңнан аса адам ем қабылдауда. 298 адамның жағдайы ауыр, 41 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Жер дауын ушықтырмай шешпек. Бүгін Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Алматы облысы бойынша департаментінің ашық алаңында Лукойл жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Талғар аудандық атқарушы органдар арасында жер дауы қаралды. Аталған халықаралық компания 2019 жылы Алматы маңынан жер алып, заманауи зауыт салғаны мәлім. Қазақстан экономикасына құйған инвестициясы 200 миллион доллардан асады. Барлық құжаттар заң үдесіне рәсімделген. Өзара түсінбеушілік зауытқа кіреберіс жол төселген жер теліміне қатысты туындаған. Араға жыл салып Талғар аудандық жер бөлімі зауыт әкімшілігіне кіреберіс жол түскен участікті қайтару қажеттілігі туралы талап жолдаған. Лукойл заңгерлері мұны әкімшілік тосқауыл деп танып, жемқорлыққа қарсы қызмет шағымданған. Дүрдараздық туындаған проблеманы саралауға Алматы облысының әкімі орынбасары Серік Тұрдалиев те араласты. Айтуларынша, мәселе апта ішінде оң шешімін табуы тиіс. Естеріңізге сала кетейік, аймақта бизнес пен инвесторларды қорғау жобасы бар. Аясында бизнес қауымдастықтан 55 заңды тұлға облыстық жемқорлыққа қарсы күрес қызметімен өзара келісім шартқа отырған. Мақсаты қорғау, қолдау, кедергісіз дамуына жол ашу. Жана хаттамаға сәйкес біз бұл сұрақтардың барлығын жан жақты қарап, тиісті ақпаратты ұсынысты облыс әкімдігіне жіберетін боламыз. Соңынан жаңағы заңға қарамашылық болмаса қандай да бір әрекетсіздікке жол берген қызметкерлерді тиісті шара қолданатын болады. Әкімдердің халық алдында есеп беруі басталды. Пандемияға байланысты басым бөлігі онлайн форматта өтіп жатыр. Кейбірі санитарлық талапты сақтап, дәстүрлі форматта өтуде. Боралдай ауылдық округінің әкімі тұрғындарына есеп берді. Жалпы іле аудандағы елді мекендер экономикасы ілгері. Мәселен, бір ғана Боралдай кентінің инвестиция көлемі 4,6 миллиард теңге. Бұл туралы жыл есебінде әкім баяндады.
Боралдай Элидеге ең ірі округ. Өнеркәсіп өндірісінің көлемі 15,9 миллиард тенге. Кәсіпкерлік субъектілері 2000-ға тарта. Оның 90-шы жаңадан тіркелгені. Жаңа жұмыс орындары ашылды. Мемлекет қазынасына кіріс көлемі артты. Жалпы есептік жылы 255 миллион тенгеден аса салық түсті. Экономикасының ілгерілігі ел игілігіне арқау. Елді мекендерді жаңғырту, жақсарту үрдісі жүйелі. Жолдар жөнделіп, көшелер абаттандырылды. Жол картасы бағдарламасы. Осы бағдарлама аясында біз Боралдай кентінің өзінде үлкен жұмыстар атқарылды деп айтуға болады. Бұл абаттандыру мәселесі, бұл жаңағы электрмен жабдықтау мәселесі, көше жарықтары, жарықтандыру, тозық жеткен электр жүйелері. Енді бүгінгі таңда мен айтайын, бір 50%-ға біз осы бағдарлама арқасында жаңалап алдық. Бұл өте үлкен жұмыс. 18 километр электр желісі ауысты. 400-ден аса жаңағы электр бағандары ескіріп кеткен орында жаңағы бетоннан жаңа бағандар орнатылды. Пандемияға байланысты бұл кентте де көп балалы және әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға қолдау ерекше. Біз біргеміз акциясы аясында оларға азық-түлік пен қажетті заттар жеткізілді. Мұндай көмекті Боралдайда 680 отбасы алды. 125 балаға жаңа жылдық сыйлықтар берілді. Қашықтықтан оқуға байланысты ата-ана қамқорлығынсыз қалғандар мен толық емес отбасы балаларына 760 мың теңгеге гаджеттер сатып алынды. Есеп беру жиынында тұрғындары осы онлайн оқуға байланысты кедергілер барын айтты. Сіздерге өте рахмет айтам. Сізге келген біраз жұмыстар жүріп жатыр, көзіңіз көріп тұр. Алғысым шексіз, бірақ енді жоспарыңызды барлық нәрселерді көріп отырып, бәрі ойдағыдай, тек интернет жүйесі жоқ. Жаңа журналында мен арнайы Қазақтелеком қызметкерлерін шақырған болатын. Олар қазір жаңадан шкаф дейді ме, сондай жақында орнатты. Бірақ ол да жеткізіліне, енді екінші альтернативі бар. Өткенде осы жаңадан кейін Алматы қаласынан бір азаматтар келді, кәсіпкерлер. Олар осы Қазақтелекомға альтернатива ретінде жаңа осы интернет жүйесін жүргіземіз деп отыр. Енді ол азаматтар сіздерге жолығады, енді әрине оның өздері шешесіздер ғой. Жоқ, біз керек емес, Қазақтелекомда қаламын десеңіздер, онда жаңа алдында айтып кеткендей, осы Қазақтелекоммен тағы да жұмыс жасаймыз. Тағы да қосымша жаңағы жәшіктер орнатуға тырысамыз. Әкім есебінде боралдайлық тұрғындар ауыл мен Алматы арасындағы транспорт мәселесін көтерді. Көше атауларына байланысты да кедергілердің барын жеткізді. Саябақ пен мешіт құрылысына қатысты да сұрақтар болды. Кент әкімі Данияр Қоңырбаев әр мәселе кезегімен шешілетінін айтты. Және әрбір тұрғын өтініші ескерусіз қалмайды деді. Жалпы тұрғындарының әкім жұмысына айтар шағымы жоқ. Атқарған істеріне көңілдері толады, жоғары бағалайды. Біздің бүгінгі әкімшіліктің бір жылдық есеп беру жинасын қанағаттанарлық деп есеп берем. Біздің жайнаққа әкімнің көп үлесі қосылды. Біздің ауылға деген жол, свет, газ жөнінде жаңағы барлық жұмыстарды белсене атқарды. Мен осы ауылдың тұрғын атынан әкім мырзаға алғысымды айтамын. Жалпы мұнда атқарылған ілкімді істер де жоспар да көп. Мәселен, кенттің индустриалды аймағында 2021 жылы 4 өнеркәсіптік нысан ашу жоспарда. Сондай-ақ ұзындығы 16 шақырым шамасында 11 трансформатор құрылысын жобалау басталды. 90%-ға тозған кәріз жүйесін жаңартуға 2 станция салу жоспарда. Мектеп, аялдама салу, жол жөндеу, жарықтандыру жұмыстары жоспар бойынша жалғаса бермек. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжаркенова, Ербол Атантел, Жетісу телеарнасы, Іле ауданынан. Талдықорғанда заңсыз қар полигондары көбейді. Қоқысқа толы қар үйінділерінің зардабын әсіресе жаңа шағын аудан тұрғындары көруде. Мұндай заңсыз әрекеттер жергілікті биліктің назарынан неге тыс қалып отыр? Тілші зерттеп көрді. Бұл Талдықорғандағы 6-шы шағын аудан. Нақтысында Астана даңғылының оңтүстік беткейі. Бірнеше жылдан бері қар полигонына айналған. Күн сайын мұнда жүк көліктері қоқысқа толы тонна-тонна қарды әкеліп төгеді. Күн ысып, қар еріген кезде аумақ пластикалық заттардан көз ашылмайды дейді жергілікті тұрғындар. Қалдық үйілген орындардың айналасы әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлер. Тағы бұл маңнан мүгедек жандарға арналған оңалту орталығы да салынып жатыр. Жайнайын деп тұрған район ғой. Жерге кеп қар төгіп жатыр.
мынан тазалық керек пе деп ойлаймын да, өйткені ертең жерде адамдар тұрады, қиын болады ғой жағдай. Сондықтан мына қарды басқа жерге апарып төксе, көктемде кеп көрсеңіздер мына жерді. Масқара сұмдық мына жерде. Иттің өлімдігіне дейін, салафанға дейін, бутылкаға дейін, неше түрлі. Ел мына жерде ауру тарайды скоро. Бүгінде облыс орталығында көшелердегі қарды көріп, тазалаумен үш мердігер ұйым айналысады. Қала ішінен жиналған қарды үйетін арнайы орындар белгіленген, олар шаһар сыртында орналасқан. Ал кез келген жерге қарды заңсыз төгетіндер үшін жазағандай. Вывоз снега воз жилых массивов запрещается. Тұрғын үй маңында қар төгуге тыйым салынған. Мұндай жағдайлар орын алды. Хаттама толтырылып, заң бұзғандар айыппұл арқалайды. Жеке тұлғалар 30 айлық есептік көрсеткіш, яғни 90 мың теңгеге дейін айыппұл төлейді. Ал заңды тұлғалар үшін 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қарастырылған. Ұлттық экономика министрінің 2015 жылдың 20 наурызындағы қаулысы бар. Онда автомобиль жолдары мен көшелерден жиналған қар жергілікті атқарушы орган белгілеген орындарға ғана төгілуі керектігі көрсетілген. Енді қазіргі төгіп атқан бізде көркейту талдырған қалан 8-11 микрорайон төгіп атыр. Бұл жерде бізде отведенный жер бар. Сіздер айтқан жер төгіліп атқан жерлерге білмеймін, частныйлар төгіп атыр ма? Төккен организациялар табатын болса, оларға қазір үдемені жіберді. Көктемгі кезде қалған мусорлардың бәрін шығарып тастауға тапсырма берілді. Уақытша жер төгуге қалалық әкімдіктің шешімі шығуда қазір. 2-3 километр жол шетінде болады. Әмина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Үй суық, мазақ ашты. Бұл тұрғындар шағымы. Қаратал ауданындағы кезекпен үй алған мұқтаж отбасылары осылай дейді. Екі жыл бұрын қайта жөнделіп қолданысқа берілген көп қабатты тұрғын үй жылымайтын көрінеді. Мәселенің мән-жайы келесі бейне сюжетте. Панелді үлгідегі 40 пәтерлі үй коммуналдық тұрғын үй ретінде есептеледі. Қаратал аудан әкімдігі балансында қазір мұнда 150-ге жуық адам тұрады. 2019 жылы пәтерлер аз қамтылған көпбалалы отбасылар, сондай-ақ мүгедек балаларды өсіріп отырған азаматтарға берілген. Бұл үйде ешкім тұрмаған болатын. Қазір сон жеке меншікте болғандықтан бұл 2019 жылы ағымды жөнде жұмыстары жасалып, Үштөбе қаласының тұрғындарына берілген болатын. Тұрғындардың айтуынша үй қоныстанған күннен ақ жылымайды. Ал бұрынғы меншік иесі болса, автономды пешке қосылған жылыту жүйесін толық ауыстырғанын айтады. Қалай болғанда да тұрғындар бір ауыздан пәтерлер суық дейді. Сондай-ақ қауіпсіздік ережелері бұзылған үшін азма жылу беріп тұрған пеште істен шыға жаздапты. 5 қаңтар күні бұл жерде бір кішкене бір авария болған болатын. Неғұрлым ауданы әкімшілігінің көмегімен бияқта авариялардың бәрін жойдық. Бұл жерде кішкене техникалық безопасность сақталмаған болатын. Үй суық болған соң бұл үйдегі ересектер де балалар да жиі ауырады. Бойын жылытып, тұмауратпау үшін көп отбасы жыл бойы электр пештерін қолданады. Бұл біріншіден қосымша қаржылық шығын болса, екіншіден қауіпті. Сол себепті шағымданған халық үй сыртын қаптап, орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосып беруді сұрайды. Мұз мені көгеріп отыр. Мына жерде хала дейін тұрған. Бәрін алып тастадық. Көгеріп кеткен. Батарея ыстық ыстық міне. Жылу жоқ. Мына стенаның арт жағына кім аға екеміз барып көрдік, трещина стена. Көп балалы ана Гүлбахрам Мәметованың шағымы осы. Осы үйге 2019 жылдың жазында қоныстанған. Үлкен қызы жүрек ауруымен есепте тұр. Бірақ үнемі суық болғандықтан балалар жиі ауырады дейді. Отбасының бір айлық табысы небәрі 80 мың теңге. Оның өзі дәрі-дәрмек, коммуналдық төлемдерден артылмайды. Мұнда дәл осындай мүгедек балалары бар, оннан аса отбасы тұрады. Не патрон жоқ, не жоқ, бәрін өзіміз жасап отырмыз. Не бойлер жоқ, міне былтырған алдық бойлерді. Патрондар істемейді. Бір свет жақсақ, біреусі күйіп кетеді. Коридорға анандай нені іліп қойдық. Мұз міне стенаның бәрі мұз. Біз мұнда отырмаймыз. Біз залда отырамыз. Залда жатамыз, залда ұйықтаймыз. Міне қызым 15 жаста, жүректен ауру. Бүгінгі таңда мұнда 25 тонна көмір бар. Күн сайын көп қабатты үйді жылытуға жарты тоннаға жуық отын кетеді. Оны әкімдікпен жергілікті демеушілер көмек арқасында алып отыр. Аудандық әкімдіктегілердің айтуынша, биыл жағдай өзгереді дейді. Осы жылы үйді көгілдір отынға қоспақ. Үштөбе қаласы бойынша қазір
газ тарату жүйесі сметалық құжаттамалар әзірленуде. Егер де шығатын болатын болса, Үштөбе қаласында газ тарататын болса, бұл жерде бізде БМК дейді. Газбенен жылытылатын орталық болып саналады, сол жерге модульный котельный қойылатын болады. Соны осы жерге жалғасақ па деп отырмыз. Алмат Хамид, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. 2021 жылы аймақта коммуналдық қызметтер тарифі өзгеріссіз қалады. Бұл туралы Қазақстан Республикасы табиғи монополияларды реттеу комитетінің Алматы облысы бойынша департаменті жетекшісінің орынбасары Думан Қалибеков мәлімдеді. Жетісу медиа ақпараттық алаңында брифинг өткізген ол, бар жұмыс бағаны қалыпты ұстауға бағытталып жатқанын хабарлады. Ақпарынша табиғи монополияларды реттеу заңдылықтары қатаң қадағалауда. 2020 жылы әкімшілік құқық бұзушылық бойынша 40 іс қозғалыпты. Жалпы салынған айыппұлдар сомасы 10 миллион теңгеден асады. Тұтынушылар құқығын қорғау үрдісі де талапқа сай. Коммуналдық сала нысандарының инвестициялық бағдарламалары мен тарифтік сметалары бойынша есептеріне сараптама жүргізіліп отырады. Әрі уақытша компенсациялық тарифтер енгізілген. Что такое временный компенсирующий тариф? Временный компенсирующий. Уақытша компенсациялық тариф дегеніміз не? Ол құзырлы органдар тұтынушылар үшін тарифті төмендету үшін шартты мерзімге белгіленген тариф. Монополистердің негізсіз тапқан кірісі есебінен жүргізіледі. Мұндай жұмыстар нәтижесінде 2020 жылы Алматы облысы бойынша жалпы сома 1 миллиард 211 миллион теңгеге 44 бұйрық рәсімделіпті. Испанияда көп қабатты үйде жарылыс болды, ал Аргентинада жаппай вакцинациялау жалғасып жатыр. Әлем жаңалықтарына шолу жасайық. Мадрид қаласының орталығында жарылыс болды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша оқыс оқиға Толедо көшесінде болған. Жарылыстан ғимараттың жоғарғы 3 қабаты опырылып құлаған. Полиция ол аймақты қоршауға алды. Алғашқы келіп түскен мәліметтерге қарағанда тұрмыстық газ жарылған. Қанша адамға зақым келгені туралы нақты ақпарат жоқ. Кей мәліметтерге қарағанда жарылыстан 6 адам жарақат алған. Олардың біреуі ауыр халде. Қытай ғалымдары адамның қартаюын тежейтін жаңа гендік терапияны дамыта бастады. Әзірге іс тәжірибе тышқандарға жасалды. Мамандар жасушаны қартайтатын КАТ-7 деген геннің жұмысын тоқтатып, өмірді ұзартуға болатынын дәлелдеген. Мұндай тәсілді Қытайдың зоология институты әлемде алғаш рет қолға алды. Биологтар 10 мың геннің ішінен 100-ін іріктеп алды, арнайы зерттеуге көшкен. Нәтижесінде КАТ-7 генін анықтап, оның сүт қоректілердің де жасушаларында кездесетініне көз жеткізген. Бұл әдіс келесі кезекте маймылдарға қолданылмақ. Тек соңында адам ағзасына байланысты сынақ жасалады. Аргентина тұрғындарына ресейлік Спутник V вакцинасының екінші дозасы егіле бастады. Өткен апта соңында бұл елге екпеннің 300 мың данасы жеткізілген болатын. Еске салсақ, Аргентинада жаппай вакциналау науқаны 90 айының соңында басталып кетті. Алдымен дәрігерлер мен медицина саласының өзге де мамандарына екпе салынады. Аргентина Ресей вакцинасының қолдануға рұқсат алған Латын Америкасындағы тұңғыш ел. Жалпы індет басталғалы бұл елде 2 миллиондай адам коронавирус жұқтырған. 46 мың адам бұл дерттен көз жұмды. Үкімет өкілдерінің мәлімдеуінше вакциналау науқаны келесі кезеңде екпе жасы 60-тан асқан азаматтарға салынады. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттарын негізінде дайындаған Аялым Сансызбаева. Енді ел жаңалықтарына тоқталсақ, елімізде жол қауіпсіздігінің алдын алу мақсатында халықаралық APRAP жүйесі іске қосылды. Ал Ақтауда соңғы 30 жылда алғаш рет 4M дүниеге келді. Елімізде жол қауіпсіздігін бағалаудың халықаралық APRAP жүйесі іске қосылады. Өйткені жыл сайын жол көлік апатынан 2000-нан аса адам көз жұмады. Оқыс оқиғаның алдын алу мақсатында енді аталмыш жүйе іске қосылмақ. Апаттың 30% адами факторлардан болса, 70% жолдардың сапасыздығы, белгілердің талапқа сай болмауы және техникадағы ақау сынды жағдайлардан болады. Қазір APRAP көмегімен автомобиль жолдарының 6 шақырымында бағалау жұмыстары жүргізілді. Ал Маңғыстау облысында 4M дүниеге келді. Бұл өңірде соңғы 30 жылда болмаған оқиға. Расул, Фанара, Айла мен Нарин есімді 4M Самира Ғасанованың тұңғыштары. Бір ұл мен үш қызды дүниеге әкелген 25 жастағы кенже көп балалы ана атанды. 4M-нің анасы осыдан 4 жыл бұрын тұрмысқа шыққан, араға 4 жыл салып 4 бала сүйіп отырғанын айтады. Жалпы Маңғыстау облысы бала туу көрсеткіші жағынан республика бойынша соңғы 3 жыл бойы көш басында тұр. Мәселен, былтыр аймақта 21 753 бала жарық дүние есігін ашыпты.
Елімізе қызыл кітапқа енген бір қазандар жойылып барады. Ескек аяқты құстар тобына жататын бір қазанды сақтаудың амалын еттері қарастырмасақ, мүлде жоғалтып алуымыз мүмкін, дейді мамандар. Сондықтан Қазақстанның биоалуан түрлілікті сақтау қауымдастығы мен құстарды қорғау одағы 2021 жылды бір қазан жылы деп жариялады. Биылғы жылдық бір қазан жылы атануы да бекер емес. Оған әртүрлі себеп бар. Өйткені Қазақстанда бұл құстарды аулауға тыйым салынғанымен, бір қазандар үшін ең басты қауіп-қатер табиғаттан келеді екен. Яғни сулардың тартылуы, сол секілді өзен көлдердің химиялық заттармен ластануы және қамыс өрттері. Осының бәрі бір қазандардың көбеуіне мүмкіндік бермей отыр, дейді мамандар. Топтаманы ғаламтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Жетісу телеарнасы. Бүгін таңертең Талдықорғанда автобус өртенді. Қоғамдық көлік Еңбек Талдықорған бағыты бойынша жолаушылар тасымалдайтын. Өрт шыққан кезде автобуста 5 жолаушы болған. Абырой болғанда олар автобустан шығып үлгерген. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері ақпаратына сәйкес зардап шеккендер мен қаза болғандар жоқ. Өрттің шығу себебі мотор бөлігіндегі электр сымдарының қысқа тұйықталуы. Осыған орай облыстық төтенше жағдай қызметкерлері жүргізушілердің өрт қауіпсіздік ережелерін сақтап қана қоймай, автокөліктің электр сымдарының жарамды күйде ұстауын сұрайды. 1 қаңтар күні сағат 7:55 минутта Алматы облысы департаментіне Назарбаев даңғылы мен Ғали Орманов көшелерінің қиылысында автобустың жануы туралы хабар түсті. 08 сағат 08 минутта өрт толығымен жойылды. Өрттің көлемі 14 шаршы метрді құрады. Өртті сөндіруге 14 қызметкер және 3 арнайы техника жұмылдырылды. Адам өміріне және денсаулығына зақым келген жоқ. Фармацевт сатушы емес. Бұл Айжан Құнанбаеваның сөзі. Болашақ жас маман дәріхана қызметкерлерінің беделін жоғарылату жолында үн қосып жүр. Креативті жазбаларымен талдықорғандықтар назарына ілікті. Айжан Құнанбаева Алтай медициналық университетінің 4-ші курс студенті, болашақ фармацевт. Өзінің оқу практикасын облыс орталығындағы дәріханалардың бірінде өткізуде. Ол мұнда тек фармацевт қана емес, креативті менеджер қызметін қатар атқарып жүр. Инстаграмда блог жүргізеді. Өзінің ерекше идеяларымен Алтай ішінде 3000-нан аса оқырман жинапты. Мен алғаш блог жүргізе бастағанымда өзіме қызықты тақырыптарды көтердім. Медицина бойынша түрлі қызықты ақпараттармен бөлістім. Бірақ әлеуметтік желіде мұндай тақырыптарда жазылған блогтарында оқылымдар саны өте төмен болды. Сондықтан мен жаңа нәрсе қосуды жөн көрдім. Бұл әзіл, юморды бағалайтындар көп. Осылайша медицина тақырыбын әзілмен байланыстырдым. Қазір менің жазбаларымды қарайтындар едәуір көбейген. Айжанның жазбаларында түрлі проблемалы тақырыптар бар. Бірі мына картон қағазға жазғаны. Фармацевт сатушы емес. Бұл жазба арқылы ол қоғамдағы азаматтарға фармацевттің мамандығы иесі екендігін түсіндіргісі келген. Осындай жазбалармен ол тіпті көшеге де шыққан. Сейчас я не буду рассказывать, у меня голова тошнит. Есть да у тебя что-нибудь от живота, чтобы зуб не болел? Болашақ фармацевттің ендігі жоспары тек оқырман санын көбейту ғана емес. Әзіл арқылы түрлі тақырыптарды халық назарына ұсыну. Қандай мәселелерді жазу ойында барын әзірге айтпады. Құпия дейді. Меруерт Қыдырбайқызы, Руслан Нұрмұхамбетов, Жасұлан Шыңгенже, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге осы. Келер күні амандықта қауышайық.